Қазақстандағы шағын және орта бизнестің үлесін 2050 жылы 50%-ға жеткізу межеленген. Бүгінгі таңда Шымкентте бұл көрсеткіш 34%-ді құрап отыр. Шымкент қалалық кәсіпкерлік және индустриал-инновациялық даму басқармасы өткізген баспасөз брифингінде іскер қала жобасы туралы айтылды. Соңғы 2 жылда Шымкент қаласындағы 68 мың кәсіпкерлерге және 3 мыңнан астам үй шаруашылықтарына скрининг жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар пандемия кезінде кәсіпкерлер палатасы тарапынан кәсіпкерлерге анкета жүргізілген. Осы бағытта кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасымен бірлесіп, іскер қала өңірлік бағдарлама аясында кәсіпкерлікті әрі қарай жетелейтін құралдарды ұсынылған болатын. Жалпы қаламызда 87 мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері ресми түрде тіркелген болса, оның 72600-і қазіргі таңда белсенді түрде жұмыс жасауда. Сондай-ақ 14 мыңнан астам субъектілер өзінің қызметін тоқтатып тұр. Бұл дегеніміз қазіргі таңда біздің қандай бағытта, неге қарай бағытталатынымызды дәлелдеп отыр. Сол себепті біз алдағы 3 жылдықта өзімізді осы шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту мақсатында осы арнайы бағдарламаны әзірлеуге бет бұрдық. Шымкент қаласында қарқынды жүзеге асып жатқан ауқымды жобалардың бірі «Мен кәсіпкер боламын» бағдарламасы. Осы жоба аясында іскер қала бағдарламасының қатысушыларына қолдау көрсетілмек. Егер жастарға және әйелдерге 10 миллион теңгеге дейін 1%-бен несие берілсе, өндірістік парк қатысушыларына және ауыл шаруашылық кооперативтеріне 50 миллион теңгеге дейін 2%-бен несие берілмек. Осы іскер қала өңірлік бағдарламасы 3 бағытта жүзеге асырылады. Өндірістік парктерді құру, сауда орындарын дамыту, ауыл шаруашылық кооперациясын дамытуға негізделген. Бірінші бағытқа тоқталатын болсақ, неліктен өндіріс? Өндірістік деген бағытта біз дайын өндірістік парктерді ашуын ұсынып отырмыз. Бұл қалай болады деп сұрасаңыздар, біздің қаламызда ескі үлкен завод ғимараттарын, өндірістік ғимараттарын тоқтап тұрғандар бар. Оны біз анықтадық, оның да реестрі жүргізіледі. Соның басшыларымен біз келісе отыра, ол тоқтап тұрған ғимараттарын бәрін өндірістік паркке айналу стратегиясын қарастырдық. Жалпы осы іскер қала бағдарламасының іске асырылуы арқылы 3 жылда 13,3 миллиард теңгеге инвестиция тартуға, 2,8 мың жаңа жұмыс орнын құруға, мыңнан астам жаңа кәсіпорындарды ашуға жоспар бар. Нәтижесінде бюджетке жылына 103 мың миллион теңге салық түсуі күтілуде. Гүлмира Оңласбекова, Нұркен Жалбиев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.